Саламатсыздар ма? Әнұраны орындалады. Жерден ертеген даңқымыз шықты ғой, намысын бермеген қазағым мықты бол. Қалайсыздар, жақсы болдық па? Иә. Мемлекетіміз тәуелсіздік алғалы Қазақстан Республикасының жетістіктері өсуде. Осынау жылдарда елдігімізді танытып, еңсемізді көтерген қанша ұлы оқиғалар бар. Қазақстан Республикасы 1991 жылы 16 желтоқсанда өзінің тәуелсіздігін жариялап, дербес мемлекет болды. Осы өткен жолдарымызға қарасақ, әр жылдың өз шежіресі, сыры, тарихы, қасиеті бар. Қазақстанды мекендеген барлық халықтардың ұлттық мәдениетін көркетіп, бірлігі мен ынтымағын жарастырып отырған ұлы елміз. Бұған орай «Менің Отаным Қазақстан» атты тәрбие сағатымызды бастаймыз.